армысыздар танымы терең талғампаз көрермен эфирде диалог бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Ақжігіт Абзалбекұлы. Бүгінгі біздің ортаға салып талқылайтын тақырыбымыз балалардың жазғы демалысы жайлы болмақ. Студиямызға келіп жайғасқан құрметті мейманымыз бар Мадияр Байтабанов мырза, білім бөлімінің маманы. Қош келдіңіз аға, көңіл-күйіңіз қалай? Қайырлы күн, тамаша. Жалпы енді ең алдымен бұл демалысты бастамастан бұрын оқу жылы қалай аяқталды? Сәтті аяқталды ма? Соған тоқталайықшы. Жалпы оқу жылын аяқталуына тоқтайтын болсам, енді білім сапасы сияқты дүниелерге мен тоқталмай қойын. Өз бағытым бойынша атап өтсем, біздікі тәрбие саласы. Биылғы жылы оқу жылының қорытындысы бойынша кәмелетке толмағандар арасында құқық бұзушылық бойынша көрсеткіштер былтырға қарағанда төмен. Мысалға 2021 жылы кәмелетке толмағандар арасында нақты қылмыс жасаған оқушылар саны 7 болса, биылғы жылы 3 көрсеткішпен қорытындылап отырмыз оқу жылын. Одан бөлек кәмелеттік жасқа толмағандар істер жөніндегі полиция бөлімшелерінде есепте тұрғандар былтыр 32 оқушыны ұраса, биылғы жылы 22 оқушыны ұрап отыр. Мектепішілік бақылауда тұрған балаларында көрсеткіш осындай былтырдан қарағанда анағұрлым төмен. Енді одан бөлек биылғы жылы мамыр айында біз спорттық, олимпиада сияқты әртүрлі салада жетістіктерге жеткен оқушыларды ұлықтау рәсімін өткіздік. Ондағыдағы және спорт саласы болсын, білім саласы болсын, ғылыми жобалар саласы болсын, көрсеткіштер былтыр қараған жоғары. Енді осыны қорытындылай келе, биылғы оқу жылы сәтті аяқталды деп айта аламыз деп ойлаймын. Жаңа өзіңіз сөзіңізді айтып кеттіңіз, балалар арасындағы құқық бұзушылық деп. Жалпы енді бұндай фактор не себепті тіркеледі? Енді ең алдымен қазіргі таңдағы қоғамдағы бір проблемалардың бірі деп атап өтсек те болады. Қоғамда кейбір азаматтарымыз тәрбие институтын мына білім беру мекемесімен тікелей ұштастырып жатады. Отан отбасынан бастап дейді, тәрбие тал бесіктен дейді. Ең алдымен тәрбие отбасында жүру керек. Бұндай құқық бұзушылықтың жаңағы фактор ретінде ол құқық бұзушылыққа, қылмысқа тура айтқанда баратын оқушылардың көпшілігі 90% десем де болады, қолайсыз отбасынан шыққан балалар. Негізгі фактордың бірі ретінде орын ата анасының ықпалы. Ата аналар жаңағы ішімдікке салынғандары бар. Өздері полиция бөлімдерінде қолайсыз отбасы ретінде есепте тұрған отбасылар бар. Енді ата көрген оқжонар, ана көрген томшыр дейді ғой. Сол сияқты отбасынан бала күнінен не көріп өседі, көбінесе сондай балалар жаңағы кішкене өкінішке орай бейім болып келеді осындай құқық бұзушылыққа. Енді одан кейінгі білім беру мекемелері қосалқы тәрбие институты ретінде өз жұмысын жүргізуде, ол тәрбие процесі қашанда оқу процесімен бірге қатар жүрген ажырамас бөлік болып табылған. Біз білім беру мекемелері өз тарапымыздан балалардың арасында осындай құқық бұзушылық және құқыққа қарсы әрекет, қоғамға жалпы қарсы әрекет, аморальдық әрекеттердің болмауына барынша өз тарапымыздан жұмыс жүргіздіміз. Рахмет, Мадияр мырза. Жалпы әңгіме барысында әлі де бұл тақырыпқа оралатын шығармыз. Қазір енді жазғы мектепішілік лагерлер жұмыстарын бастағанын білеміз. Осы жайлы таныстырып өтсеңіз, енді балалардың жазғы демалысын енді жақсы өткізуге бұлың өз пайдасы зор ғой. Әрине. Жазғы демалыс тақырыбы өте бір өзекті тақырыптардың бірі. Қашанда еш уақытта өзінің өзектілігін жоғалтпаған, себебі жазғы уақытта балалардың бос уақыты барынша қамтылуы тиіс. Осы жұмыстардың бір бағыты ол мектеп жанындағы лагерь, өзіңіз атап өткен. Биылғы жылғы ерекшелік, біз жаңағы дәстүрлі форматқа оралғандықтан мектеп жанындағы лагерьлер дәстүрлі форматта өтіп жатыр. Естеріңізде болса, былтыр алдыңғы жылдары онлайн форматта өткізген болатынбыз. Онлайн формат пен қазіргі дәстүрлі форматтың айырмашылығы да бар шығар? Әрине, оны салыстыруға келмейді. Балалар жаңағы кәдімгідей жалпақ тілмен айтқанда сағынып қалған лагерьді кеше ғана бір жұмыстармен және сапармен бір ауыл мектебінде болып қайттым, Жарқын ауылында. Балалар лагерь жұмысымен танысқанда және күнделікті балалар қалмай келіп отыр. Яғни себепсіз босатқан бала жоқ.
ата-аналарды ризашылығын білдіріп жатыр. Қазіргі таңда ол бізде барлық мектептерде лагер жұмыс істеуде. 66 мектеп болса, соның 64-інде мектеп жанындағы лагер жұмыс істейді. 18-інде ата-ана есебінен ыстық тамақ беру қарастырылған. Қалғандарын ыстық тамақ қарастырылмаған себебі жаңағы лагер бағдарламасы уақыты таңертеңнен түске дейінгі болғандықтан бұл уақытта жаңағы тамақтануды қажет деп санамаймыз. 15 мыңға жуық бала қамтылған лагер жанындағы, мектеп жанындағы лагер мен оның бағдарламасы әзірленді. Одан бөлек мектеп жанындағы лагермен қатар бізде балалардың жазғы бос уақытының картасы деген, ол былтырғы жаңа онлайн форматта өтті деп жатырмыз, соның бір көшпелі моделі биылғы жылы. Дәстүрлі түрде лагер түске дейін болса, түстен кейін әр мектеп өзінің кестеге, бекітілген кестеге сәйкес онлайн форматта жалпы қалалық деңгейде шаралар ұйымдастырып отырады. Викториналар бар жаңағы, сұрақ жауап, әртүрлі сайыстар, байқаулар, оның барлығы онлайн өткізіледі де мектептер оқушылары, жаңағы мектеп оқушылары осы шараларға онлайн қатысып отырады. Онлайн квест бар, мысалы онлайн жұмбақ бар, білім бөлімінің сайтына салынып отырады, одан білім бөлімінің инстаграм парақшасына салынып, одан бөлек өткізуші ұйымдастырушы мектептің инстаграм парақшасына салынып отырады. Былайша айтқанда, мектеп жанындағы лагер жұмысы қазір қызу жүріп жатыр деп айта аламыз. Енді жаңа өзіңіз, өз сөзіңізді де айтып өттіңіз, биыл онлайн форматтан, не былтырғыдан дәстүрлі форматқа қайта оралдық. Расында да мектеп оқушылары қайтадан мектеп табалдырығын аттап, мектептердің есігі оқушылар үшін айқара ашылып, бұл бір өзі жақсы жаңалық болды, сүйіншілеп келді десек те болады. Осы кезде енді өздеріңіз тәрбие саласында қызмет етіп жүргеннен кейін түрлі іс-шаралар ұйымдастырасыздар. Балалардың көңіл күйі қабылдауы қалай болды, жалпы мектепке деген сағыныштары жайлы бөліссеңіз? Әрине, ол онлайн мен офлайнның арасы жер мен көктей. Енді жағдайға байланысты, эпидемиялық ахуалға байланысты барлығымыз бейімделдік. Сабақ түгілі кейбір мекемелерді жұмыстың өзі қашықтықтан жұмыс істеу форматына да көшті. Дегенмен мектептегі дәстүрлі форматтың оқушылардың да ата-аналарын сағынып қалғаны бірден байқалды. Біздің жаңағы тәрбие саласындағы барлық өткізіп жатқан шараларымыз бұрын онлайн форматта болды. Дәстүрлі форматтың өзінде өткенде сан шектеулі жаңағы әлеуметтік дистанция деген сияқты әртүрлі қатаң ережелерді сақтап отырып өткізетін болсақ, қазіргі таңда кішкене дәстүрлі форматқа оралғалы біраз шаралар бұрынғы қарқынға енді. Ата-аналар жиналысының өзі айтуға тұрарлық, олар ата-аналар жаңағы мектепке келіп көзбе көз ұстаздармен тілдесіп өздерінің мәселелерін қозғап деген сияқты. Енді дәстүрлі формат бұл жұмысты жақсы бір жолға қойуға бірден бір септігін тигізді деп айта аламыз. Және осы лагерге баратын балалардың жас ерекшеліктері қандай? Лагерге 14 жастан бастап қабылданады, егер жаңа қала сыртындағы лагер болса. Ал мектепшілік? Мектепшілік лагерге көбінесе бастауыш сынып оқушылары тілек білдіріп жатады, көбінесе ол жаңағы бастауыш сынып оқушылары. Ал біздің қаламыздың сыртында қанша лагер бар, қалай жұмыс істейді? Жалпы қала сыртындағы лагерге тоқталатын болсақ, біздің білім бөліміне қарасты екі лагер бар. Оның бірі жас қанат лагері, 36-шы мектепке қарасты. Одан кейін 10-шы Балбұлақ балабақшасына қарасты Радуга лагері. Екеуі де қала сыртында орналасқан, аумақтық бөлінісі бойынша Бесқарғай ауданына қарасты. Сіздер жақсы білесіздер, мына Павлодар тас жолынан ГАИ бекетінен өткен бетте ол Бесқарғай ауданына қарасты аумақта болады. Дегенмен бізге қарайтын екі лагер, жас қанат лагері маусымына 80 баланы қабылдай алады, Радуга лагері маусымына 130 баланы қабылдай алады. Жалпы маусымдық жаңағы жобалық қуаттамасы жас қанаттікі 400 бала болса, лагерді, Радуга лагерінде 650 бала. Одан бөлек бізде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында Тават жауапкер шектеулі серіктестігіне өткен Түрксібке 50 жыл лагері бар. Оның жобалық қуаттамасы маусымына 350 баланы қабылдай алады. Одан бөлек 8-ші жетімдер үйіне қарасты, жетім балалар үйіне қарасты орбита лагері бар, спорттық лагері, достық лагері бар. Одан бөлек жаңағы
Елімай деген жаңағы біздегі демалыс базасы бар. Ол базада өздерін бір жұмыс бағыт ретінде балалармен де жұмыс атқарады. Жалпы біз білетін лагерлер осы, одан бөлек жаңағы былтырғы жылы бұрын болған қираған жаңағы қалпына келуге, қалып келтіруге келетін лагерлер түгендеген кезде цемент зауытына қарасты, одан бөлек силикат зауытына қарасты лагерлер анықталды. Енді ол жеке меншіктегі лагерлер, оның қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр біздің білуімізше. Алдағы уақытта, енді келесі жылдар мекен көре жатармыз, уақыт көрсете жатар. Бұл жеке меншік объектілер болғандықтан басшылары қандай бағытта жұмыс атқаратынын уақыт көрсете жатар. Жалпы енді бірнеше балалар лагерін атап өттіңіз. Осылардың жалпы осы екі-үшеуінің мақсаты міндеттері қалай жұмыс жасайды, соны таныстырып өтсеңіз. Жаңа достық дедіңіз, спорттық лагерлер. Енді біздің лагерлер жалпы өзі жазғы демалыстан бастасақ, ол екі бағытта жүреді. Біреуі бос уақытты ұйымдастыру, екіншісі сауықтыру лагері. Сауықтыру лагері болғандықтан олардың бағдарламаларында демалыс күнделікті ойын-сауықтан бөлек денсаулықты жаңағы нығайту процедуралары кіреді. Бұлар жаңағы қала сыртында да орналасуы жайдан жай емес. Жаңағы біздің шырайлы шығыс деп айтып жатамыз, қазіргі Абай еліміз. Ана табиғат әсем, ауасы таза, қарағайлы орманда орналасқан. Сондағы негізгі бағыттары жаңағы балалардың жазғы уақытта денсаулығын нығайту, жаңағы шынықтыру болып табылады. Тамаша. Енді балалардың қауіпсіздігі үшін осы жаз айларында қандай дүниелер, қандай шараларды сақтау керек, ата-аналар, жалпы өздеріңіздің тараптарыңыздан қандай жұмыстар жүргізіледі? Балалардың қауіпсіздігі енді ол жаңағы ең бір өзекті мәселелердің бірі, ең бір маңызды мәселелердің бірі. Өз тарапымыздан бұл бағытта енді үнемі жұмыс атқарылады бізде. Жыл 12 ай маусымға қарай оқу жылы басталы салысымен жаңағы қауіпсіз жол, мектепке жол деген сияқты, мектепке баратын уақытта жолдағы жарақаттанудың алдын алу шаралар, қысқы уақытта жаңағы көктайғақтағы шаралар, ережелер. Одан бөлек жаз басталса, бізде жазғы науқанына су айдындарындағы қауіпсіздік тақырыбы бірден бір сондай маңызды тақырыптардың бірі. Міне жақында ғана көкінішке орай бір мектеп оқушысы суға кетіп қайтыс болған болатын. Одан бөлек жаңағы жазғы уақытта тағы бір қауіпсіздікке байланысты өзекті тақырыптардың бірі болып, мектеп жасына дейінгі кішкентай балалардың терезеден құлау оқиғалары да бар. Рас. Былтырғы жылы ондай бір факт тіркелген болатын. Биылғы жылы әзірге енді алла сақтасын ондай факт тіркелген жоқ. Осы орайда жаңағы ата-аналарға бір үндеу жазсам, құрметті ата-аналар, біз сіздермен бірнеше мәрте қаламыздың төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлерін тарта отырып, одан бөлек полиция басқармасының инспекторларын тарта отырып әртүрлі шаралар өткіздік. Көктемнен бері осы әр 90 сайын ата-аналар жиналысында бұл тақырыптар қозғалды. Соңғы рет 17 мамыр күні біз инстаграм парақшамызда тікелей эфирге шықтық, сол кезде де айттық. Жазғы уақыт бұл балаларға қатысты құқық бұзушылықтың да, балаларға қатысты оқыс оқиғаларында, қайғылы оқиғаларында сондай бір артып кететін, көбейіп ұлғайып кететін кезеңі. Сондықтан ата-аналарға бірден бір құлақ қағыс, өтініш, балаларды қатаң бақылауға алсаңыздар, қадағаласаңыздар, қай жерде жүрген қарап жүрсеңіздер. Одан бөлек мына терезеге қатысты мектеп жасына дейінгі кішкентай балалары бар отбасылар терезені блокиратор деген әртүрлі қондырғылары бар. Одан бөлек жаңағы москит сеткасы бар, соған сенбей терезен маңайына арқылы шығып кететіндей жаңағы дүние қоймауға, осы сияқты біз жеткізгенбіз. Соның барлығын қатаң сақтауларын сұраймыз. Суға рұқсатсыз ата-аналарын қарауынсыз жібермеуді сұраймыз. Алдындағы ғана төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері атап өтті, суда қайғылы оқиғалардың мысалы үлкендерге қатысты ең негізгі себебі 95% себеп ол жаңағы үлкендердің ішімдік ішіп суға түсуі болса,
балалардың 100% қайғылы оқиғаның себебі ол балалардың қараусыз қалдыруы немесе жіберуі. Себебі бала көз алдында жүрген жағдайда ол ондай жағдай бола қоймайды. Сондықтан әсіресе мына Ертіс өзеніне жақын Жоламан кенті бар, Холодный, мына Восточный, Водный сияқты, Бобровка сияқты, Затон, Мирный бар осы аумақтарда. Одан бөлек жалпы күн ыстықта балалар бақылаусыз кетіп қалуы мүмкін. Сонда ата-аналардың барлықтарыңызға өтініш, балаларыңыздың қай уақыт қай жақта жүргендеріне суға кетпеуіне барынша өз тараптарыңыздан шара қабылдауларыңызды сұраймыз. Иә, жалпы енді осы дүниені өте дұрыс айтып өттіңіз. Енді лагерь бір ай ғана жұмыс істейді аға. Ал балалардың барлық демалысын қалай қамтамасыз етеміз? Жаңа қайғылы оқиғалардың барлығы меніңше бір бос уақыты болғандықтан. Айналысатын ештеңесі болмағандықтан үйден шығып кетеді, содан кейін орын алатын дүние сияқты. Жаңа бас бұзарлық, құқық бұзарлық әрекеттің өзі де солай. Дәл осы. Мен жаңа ғана атап өттім, қоғамда басты отбасы институт ретінде мектепті білім беру ұйымын көрмесе екен деген бір тілек болған ата-аналар тарапынан. Ата-аналар ең бірінші баланың жаңағы қауіпсіздігі, өмірі, тәрбиесі, оқуы, оның өсіп жетілуі, дамуы үшін ең бірінші кезекте орын ата-аналар жауапты. Әрине. Ол жаңағы біздің конституцияда жазылған, отбасы және неке туралы кодекста да көрсетілген. Одан бөлек жалпы енді күнделікті ақылы толық адамға түсінікті ғой, балаға ең бірінші ата-анасы жауап береді. Жаңағы лагерден бір ай ғана деп отырсыз, басқа уақытта біз осы жолы болжам бойынша мектептерден жинастырдық. Сондағы әртүрлі түрмен бізде 46 мыңға жуық оқушы қамтылады. Олар жаңағы лагерден бөлек еңбекпен қамту бар бір түрі. Одан бөлек біз спорттық, туристік деп бөлдік. Ол тарау жаңағы балаларын өздерінің ата-аналарымен әртүрлі бір күндік болсын, жорыққа шықса, не болмаса ауылына барып демалу, ол да бір демалыстың түрі. Жаңағы табиғат аясында демалу. Одан бөлек жаңа атап өтейін дедім, бізде қала сыртындағы лагерьге 1050 бала мемлекет бюджет есебінен барса, әлеуметтік осал топтағы балалар 2250 бала барлығы. Жаңағы олар ата-анасының ақысында, ата-аналар ақысы есебінен лагерьге барады. Яғни бұл лагерьден бөлек бізде қаншалықты Қазақстан бойынша республикалық лагерьлер бар. Ақыл негізде ата-аналар өздері жіберіп жатыр оған. Мысалы біздің аймағымызда Алакөл лагерін білеміз енді. Жақсы, Алакөл, Үржарайым, Қатонқарағай да бар. Одан бөлек Балдаурен бар, Щучинск, жаңағы Көкшетау. Бұл ата-аналардың қаржысы арқылы, иә? Ата-аналардың қаржысы арқылы. Бұған қалай баруға болады енді? Жол сілтесек. Енді бізде интернет бар ғой, қазір Құдайға шүкір. Интернеттен қарасаңыз барлық ақпарат бар. Интернеттен жазғы лагерь деп іздесеңіздер, мен сіздерге қазір кешірім сұраймын, дәл қазір ол сайттың мекенжайын нақты айта алмаймын, бірақ интернетте бізде үлкен бір база бар, сайт бар. Онда Қазақстандағы бүкіл лагерьлер тіркелген. Оның жаңағы орналасқан орны, бағасы, жаңағы уақыты, сезон деген сияқты маусым барлығы көрсетілген. Ол орайда жаңағы ата-аналарға үлкен бір көмек болатын бір сайт. Балалардың жаңағы құқық бұзушылық әрекеті, 18 жасқа толмаған балалардың сағат түнгі 11-ден кейін көшеде жүруі байланысты. Енді жалпы құқық қорғау органдарда осымен айналысып жүр, күресіп жүр, жалпы тыйылып та келе жатыр. Осы мақсатта балалардың құқығын қорғау үшін, балалардың қауіпсіздігі үшін жаз айларында қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Жалпы жазғы каникул кезеңінде, жаңа мен атап өттім, балаларға қатысты оқиға қылмыстардан бөлек балалардың арасында жасалатында құқық бұзушылық арта түседі. Сондықтан жазғы уақытта біз полицияда, мектепішілік бақылауда есепте тұрған балалардың демалысын ерекше назарға аламыз. Биылғы жылы мысалға лагерьларда, қала сыртындағы полицияда есепте тұрған балалардан бір бала демалысты. Мектеп жанындағы лагерьлерде осындай полицияда есепте тұрған 10 бала демалыспен қамтылады. Одан бөлек жаңағы туристік спорттық бағытта ғой, жаңағы оның ішінде ата-анасымен бірге қыдыратыны бар. Сондай демалыс түрлерімен 13 бала қамтылған. Одан бөлек жаңағы мектепішілік бақылауда тұрған балалар бар. Оның барлығы 2019 жылдан бастап бізде білім бөлімімен тәлімгерлік деген жоба іске асырылуда. Ол
қатер тобындағы балалар, және құқық бұзушылыққа бейім балаларға мектеп ұстаздары есебінен, және белгілі бір белсенді азаматтардың есебінен тәлімгерлер тағайындалады. Олар оқу жылында әртүрлі жұмыс жүргізеді, ал каникул уақытында аптасына 1-2 мезгіл болсын, ата-анасына хабарласып, кешкі уақытта балаңыз үйде отыр ма, қазір дәл қазір қай жерде жүрген білесіз бе деген сияқты, оннан кейін 11-ден кейін көшеде жүруге болады, оннан кейін ойын-сауық мекемелерінде жүруге болады, осындай жұмыс жүргізіп отырады. Одан бөлек жаңағы инспекторлар бар, жаңағы түнгі қала деген жедел іздестіру шаралар өткізеді, 90 сайын қорытындыланып отырады. Ол рейдтарға біздің білім бөлімінде мамандары қатысады. Осындай бағытта жұмыстар жүргізіледі. Қауіпсіздік үшін не? Құқық бұзбау үшін. Құқық бұзушылық профилактикасы саласында. Жалпы жаңа айтып кеттік, балалардың енді өз аузыңыздан да шықты енді. Ата әжесіне ауылға барып қайтса, ол өте жақсы деп. Мысалы, расында да, енді ауылда тұратын балалар еді, барлығымызға бесенеден белгілі, таң атқаннан кеш батқанға дейін, енді ауылдың тіршілігі де бір жалпы ойынға ұқсас дүниемен өсіп кетеді. Ал қаладағы жаңа қайғылы оқиғалардың орын алуы бос болғандықтан деп айтып жатырмыз ғой. Және балалардың осы еңбекпен қамтамасыз етілуі де бар екен. Жалпы бұл жас ерекшеліктеріне байланысты өте кішкентай балаларға жұмыс істету бұл заңға қайшы әрекет деп отырсаңдар. Осы жайлы тоқталсақ. Енді еңбек кодексіне сәйкес 12 жасқа дейін рұқсат етілетін жұмыс түрлері, ол жұмыс деп атауға келмейді. Жаңа фильмге түсу, қайырымдылық қорларына қатысу деген сияқты волонтерлік қызмет бар. Одан бөлек 14-тен 16 жасқа дейінгі балаларға аптасына 24 сағаттан, яғни ересектерге жүктелетін нормадан жартысына аспау керек. Сондай жұмыс түрлері рұқсат етілген. 16-18 жас аралығында аптасына 36 сағаттан аспайтын жүктемемен жұмыс істеуге рұқсат етеді. Бұл жерде әрине ауыр жағдайдағы жұмыстар, зиянды нәрселермен байланысты жұмыстар тыйым салынған, түнгі уақыттағы жұмыстар, және 22:00-ден кейін сағат 22:00-ден кейінгі жұмыстарға тыйым салынған. Жалпы біз мектептерден жаңағы деректер жинаған кезде осы жазғы уақытқа болжамды мәлімет жинаймыз. Сол кезде 1500-ға жуық бала осы жазғы уақытта қандай да бір жұмыс түрімен айналысамын деп ниет білдірген. Енді ол ішінде Жасыл ел сияқты волонтерлік қызмет бар, әртүрлі бар. Бұл болжалдық көрсеткіш. Одан бөлек енді жыл сайын жұмыс жүргізілетін ол бізде Мұздыбай, Приречный сияқты шаруа қожалықтарында 20-20 баладан 40 бала еңбек отрядтарында жұмыс істейді. Ол отрядтарда тура сондай еңбек заңнамасы. Ол жаңа егістіктегі. Күзгі көктемгі уақытта егістік егу жұмыстар болса, күзгі уақытта жаңағы егін жинау жұмыстары. Бір ауыр емес дейсіз ғой. Ауыр емес, әрине, ол жаңағы жартылай норма. Күн ыстық болса, табиғат жаңа күнделікті климаттық жағдай бұрын барлығы ескеріледі. Балаларға бұл мақсат ақша табу емес, патриоттық сезім. Иә, патриоттық сезім, еңбек тәрбиесі деген сияқты нелер. Жаңағы Жасыл елдің өзі бір көшеде отырғызу, көшеге гүл егу патриоттық сезімге тәрбие. Әрине, патриоттық сезім, иә, экологиялық тәрбие бар, отан сүйгіштік бар, дұрыс айтып отырсыз. Осының барлығы еңбек тәрбиесі жаңағы осы уақытта жүргізген жұмыстары. Жалпы жаңа тәрбие саласында қандай өзгерістер болу мүмкін биыл, және қандай өзгерістер бар? Енді кейінгі кезде тәрбие саласындағы өзгерістерді атап өтсем, ол біздің өзіміздің салалық министрлік, қазіргі таңда оқу ағарту министрлігі деп аталып жатыр. Осы министрлік тарапынан әзірленген тұжырымдамаларды көбінесе оқушылардың өзін өзі дамытуға, өзін өзі оң жағынан көрсетуге, өздерінің қабілеттерін іске асыруға бағытталған жобаларға көп қолдау көрсетіліп жатыр. Мектеп парламенті, өзін өзі басқару ұйымдарының жаңағы, ол бұрыннан бар дүние, бірақ кейін кезде өзін өзі басқару ұйымын оқушылардың жаңа деңгейге көтеру, орын белсенділігін арттыру. Одан бөлек дебат қозғалысы барлықтарыңызға жақсы белгілі, ол балалардың сыни тұрғыдан ойлау қабілетін дамытады. Қазіргі таңда өте қажетті дүние, ақпараттық ағын заманы, сондықтан қайсы дұрыс, қайсы бұрыс деген сияқты
бір жағынан жаңа өздеріне қорытынды шығарып үйренсе, екінші жағынан өз ойын ашық жеткізетін сондай бір жаңа буын, жаңа өжет ұрпақ тәрбиелеуге бірден бір септігін тигізетін жоба. Мектептегі театр жобасы сияқты. Мұның тәрбие саласындағы жалпы бағыт осы оқушылардың өздерін, өз қабілеттерін, өз мүмкіншіліктерін пайдалануға бағыттайтын осындай жаңалықтар бар деп айтуға болады. Иә, жалпы енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, мектеп парламент өзін өз басқаруы, бұның барлығы бір жастардың белсенділігін қалыптастыратын дүние. Жастардың жалпы белсенді өмірге тартуы бойынша қандай жұмыстар жасалады? Бізде жаңа одан бөлек мектептегі бала күннен азаматтық белсенділікті арттыруға бағытталған осы Жас Қыран, Жас Ұлан сияқты балалар ұйымдары бар. Жас Қыран ол бастауыш сыныптар болса, Жас Ұлан орта буынның оқушылары кіреді. Қаламызда барлығы 28 мыңға жуық осындай ұйымдарда 28 мыңға жуық бала бар. Одан бөлек жоғарғы сыныптарда жаңағы атап өткен мектеп парламенті бар. Одан кейін кейін кезде бала өкілдігі деген шықты. Ол жаңағы балалардың құқықтары бойынша арасынан өкіл сайланып, ол қандай да бір мектептегі істерге араласуға ерекше бір құқығы бар балалар тағайындалған. Одан бөлек балалар бізде оқушылар қазіргіден де кейбір мәселелер бойынша педагогикалық кеңес отырысына қатысады, профилактикалық кеңес отырысына қатысады. Мектептің ішіндегі бір басқару органдары өткізетін әртүрлі шараларға тікелей қатысуға мүмкіндік бар оқушыларға. Жыл ішінде жалпы осы болашаққа жоспарланып отырған тағы да қандай іс-шаралар бар? Жалпы іс-шаралар енді жоспарлы түрде өткізіліп жатыр. Жалпы қазір енді жазғы мектептер бар. Жазғы жұмысын бастады. Иә, жазғы мектеп ол 26 мамырдан бастап 17 маусым аралығында жүргізіледі. Жазғы мектептің негізгі мақсаты жыл оқу жылы ішіндегі кемшіліктерді жою, балалардың білімін ұштау. Былтырғы жылы мысалға ондай көрсеткіш 7600 оқушы болса, биылғы жылы ол 9000-нан асып түсті. 9300 оқушы жазғы мектепке қатысуда. Жазғы мектепке ата-аналардың өтініші негізінде ғана қабылданады. Жаңағы осы оқу жылы аяқталар кезде жаңағы бір әлеуметтік желілерде де шындыққа жанаспайтын ақпарат тарап, елді бір дүрліктірген болатын. Жаңағы балалардың оқу жылын созады екен, каникул уақыты қысқарады екен деп қазіргі таңда ата-аналардың көзі жетті. Ол тек қана ата-аналардың өтініші негізінде, егер өздері ниет білдіріп жатса, балаларды беруге рұқсат. Біз қуана-қуана жаңағы жазғы мектепті өткіземіз. Ол жазғы мектеп мектеп жанындағы лагерь бағдарламасымен біріктірілген. Бір жағынан сабақ өткізіп, сабақ өтіп жаңағы білімінде жыл бойындағы кемшіліктер жойып жатса, екінші жағынан әртүрлі сауықтыру шараларына, ойын сауыққа, демалыс шараларына қатысуға мүмкіндік берілген. Мадияр мырза, жалпы эфиріміздің уақыты да тәмамдалып қалғанға ұқсайды. Қорытындылайық, ата-аналарға, жалпы оқушыларға жазғы демалысын қалай өткізу керек, қандай дүниелер кеңес бересіз, және де қауіпсіздік шараларына да байланысты өзіңіздің пікіріңізді айтып өтсеңіз. Енді оқушыларға, ата-аналарға сондай бір толыққанды, сондай қаныққан, қызықты бір демалыс тілеймін. Ең бастысы әртүрлі құқық бұзушылықтан аулақ болыңыздар, құрметті оқушылар. Қоғамға қайшы әрекеттерден аулақ болыңыздар, уақыттарыңыз тиімді пайдаланыңыздар. Қазіргі уақытта жаңағы білімдінің заманы, сондықтан интернет деген дүние бар, онда тек қана пайдалы жағынан пайдалансаңыздар, нұр үстіне нұр болады. Ата-аналарға жаңағы тағы да қайталап өтемін, қауіпсіздік шараларын сақтасаңыздар, балаларыңызға жаңағы бос уақытын жеке бақылауға алсаңыздар, барлығы жақсы болады. Көп рахмет студиямызға келіп, осындай танымды ақпаратпен бөліскеніңізге, жұмысыңызға сәттіліктер, жеңістер мен жемістер тілейміз. Көп рахмет. Е, құрметті көрермендер, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы балалардың жазғы демалысына бағытталды. Мадияр мырзаның айтуы бойынша, жалпы балаларды қараусыз қалдырмаған жөн және құқық бұзушылық әрекеттерден аулақ ұстаған жөн, оның барлығы әрине тәрбие деген факторға келіп тіреледі. Олай болса, бұның барлығына жауапты үйдегі ата-ана өзіміз екенін ұмытпау керек. Келесі кездескенше, аман саулықта жүздескенше.